Рамил Назмиев хүкім іскемиесінде бірінші топкүр түгіл. Наркотик мәдді қойнатып, тұратқан үшін оны инде ерігіннен мәхрум еткен болғаннар. Былтыр түрмәден шыққан жаңа тұрмыш баштайым деп ішке орнаша. Ауру анасына иғтибарын арттыра, балаларына оқша білен ердем ете башлай. Тек ұзақ та өтмей. По глупости получилось. Старые друзья встретились. Вот вы сегодня говорите, что это будет последний раз. Да, это будет, я обещаю. Нәқ шулай деп Рамил Назмиев хүкімдерге әлі бірнеше ел еліккіне әйткен бұла. Тек сөзді тұрмай. Кейфтәшілері білен ұшырашып, ене юлдан яза. Мәк соламыннан наркотик мәдді қойнатқанда, оны полиция қызметкерлері құлға олам. Я же не такой степени, неадекватно такой не бываю. Это никак нельзя. Тұтқарлаған вақытта Рамил Назмиев фатырында шприцқа салынған 2,52 грамм сыйықша табы балалар. Экспертиза оның наркотик мәдді болуын ошықлы. Рамил Назмиев өз ғайбін тулысынша таны. Қабат бұл хал қабатланмас деп хүкімдеріне шандыра. Хәм қаты жаза бір мәулеріне өтінем. Назначить ему наказание в виде лишения свободы сроком на 1 год 6 месяцев. На основании статьи 73 Уголовного кодекса Российской Федерации назначенное на змею наказание считать условно с испытательным сроком на 1 год 6 месяцев. Туры елға басу үшін хүкімдер Рамил Назмиевқа тағын бір мүмкінлік берді. Шуңа үстеп ол мәжбүрі рәуіште наркология диспансерында дәваланарға тиеш болашақ.